Бүгін Нұр-Сұлтанда табиғат жанашырларының эко-слеті басталды. Шараға өңірлерден волонтерлар, қоғам белсенділері және мемлекеттік қызметкерлер қатысты. Экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев адамдардың санасын өзгерту керек деген пікірде. Адам мен табиғат арасындағы байланыс қоршаған ортаға кері әсер етіп жатыр. Оған ғаламдық ауа райының өзгеруі дәлел. Ал бүгінгідей тағайындалған эко-елшілер осындай қозғалыстардың қарқын алуына сеп болмақ. Ертең үйлеріне барғанда өздеріңіз қармағына тағы да волонтерлерді тартады деп ойлаймын. Сондықтан да мына экологиялық сана сезімімізді өзгертуде бір үлкен оң өзгерістер пайда болады деп сенемін.